230 долларлық айфон, алма телефоны бөлшектерінің бағасы жайлы ақпар жарияланды. 130 000 долларлық теледидар, Sharp компаниясы жаңа өнімін таныстырады. BlackBerry-дің тұрақты тұтынушылары, смартфоныңызды қаншалықты жиі ауыстырасыз? Армысыздар, 24 кезі тарнасының эфирінде Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегіде жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарды құпия болмаса да қызықты ақпардан бастаймыз. Компанияның кірісін санау, оның есінің қалтасына үңілумен бірде. Бір сөзбен айтқанда қызық. Бұл әлемдегі ең қымбат компания Apple-ге қатысты айтылған болса керек. Bank of America маманы Мэрил Линч Business Insider интернет басылымына iPhone 6S-ті жинауға қажетті компоненттердің бағасы туралы мағлұмат берген. Бұл ақпарға сенсек, құрастырушы бір телефонды жинауға 234 ақш долларын жұмсайды. Бұл соманың тең жартысы жартылай өткізгіш бөлшектерге жұмсалады. Атап айтқанда, сымсыз модуль 36 ақш доллары. A9 процессоры 25, сенсорлар мен датчиктер 22, 64 гигабайттық флеш-жады 20 долларға бағаланып отыр. Экран, екі камера мен аккумуляторды сатып алуға Apple 73 доллар жұмсайды. Атап өту керек, жаңа өнім iPhone 6 Plus-тен қарағанда қымбатқа түседі. Мәселен, сатылымға шығарылған 64 гигабайттық iPhone 6S орташа есеппен 749 ақш доллары тұрады. Әрбір сатылған телефоннан Apple 515 доллар пайда көріп отыр екен демеңіз. Осы ақшадан қызметкерлерге жалақы төленіп, логистика, тасымалдау мен жарнама шығындар өтеледі. $133,034 долларлық теледидар. Бұл Sharp компаниясының жаңа өнімінің бағасы. Сұраныс болмаса, ұсыныста болмайды емес пе? Ендеше қымбат теледидарды сатып алушылар табылуы мүмкін. Диагонали 85 дюйм, экран сапасы 8К болатын теледидар 133,000 ақш долларына бағаланып отыр. Яғни бейне сапасы 7680 де 4320 нүктеге тең. Ал бір дюймдегі пикселдер тығыздығы 104 нүкте. Аталған теледидарға осындай сападағы сигнал беру үшін бірден 4 HDMI ұяшығын қолдануға тура келеді. Бұл негізінен монитор, бірақ TV-тюнер қарастырылғандықтан оны теледидар ретінде қолданып солай атауға болады. LV850-де 01 модель алдымен кәсіби мамандарға арналған. Сатылым 31-ші қазаннан басталады дейді құрастырушылар. Мұндай теледидарларға деген сұраныс қаншалықты жоғары болатын уақыт көрсетер. Құрылғының бағасын белгілеген құрастырушылар қарапайым қолданушының да қалтасын ескерген жөн болар еді. iPhone-дарда есін қуантатын күн жақын. Бұл әсіресе жада көлемас құрылғыға қатысты айтылған ой. Apple-дың бас директоры жақында жиналыс өткізіпті. Бас қосуда тұтынушыларға қажетсіз қосымшаларды өшіретін мүмкіндік ұсыну қажет деген мәселе қаралған екен. Мысалы, Сиэтлдағы бала бағып отырған әйел биржа котировкаларын қадағалайтын аппликация айтсын. Сол сияқты мәскеулік хипстерге жұмыс бойынша кеңес беретін қосымшаның қажеттілігі шамалы. Ал аталған бағдарламалар жадыға сақталып көп орын алады. Кейде мегабайтты санап қалатын күндерді ескерсек, бұл қадамның маңыздылығын аңғару қиын емес. BuzzFeed интернет басылымына сұхбат берген Тим Куктың мәлімдеуінше, алдын ала орнатылған қосымшаларды енді өшіру қарастырылған. Әзірге жаңашылдықтың енгізілер уақытына қатысты ақпар жоқ. Куктың айтуынша, қосымшалар бірімен бірі тығыз байланысты. Егер стандартты қосымшаның бірі өшірілсе, басқасының жұмысына кедергі келтіруі мүмкін. Бұл жағдайда да үміттеніп, Apple басшылығына сенуге және күтуге тура келеді. Қарап өлдіргенді қолданушылар тұрақтылығымен ерекшеленуде. Kantar World Panel компаниясының мамандары зерттеу жүргізіп осындай шешімге келген. Сауалнама барысында смартфон иелері құрылғыны қаншалықты жиі ауыстырады деген сұрақ қойылған. BlackBerry фирмасының тұтынушылары жаңа телефон алуға асығар емес. Бұлар бір құрылғыны 32 ай қолданады екен. Есесіне Lumia тұтынушылары телефонды ауыстыруға құштар. 16 айда бір рет смартфонымды қалай жаңартсам екен деп тұрады. Ал Samsung сиырғауын бір телефонмен бір жарым жыл бойы жүреді екен. Стелген алманың бейнесі бар смартфонды қолданушылар болса 25 айда қалтасындағы құрылғыны ауыстырып тұратын көрінеді. Кейбірі жыл сайын жаңартудан кетер емес. Айтпақшы, орташа есеп бойынша кез келген адам қоңырау қабылдауға арналған гаджетін 22 айда бір ауыстырғанды жөн санайды. Осыған дейін бұл көрсеткіш толық 2 жыл еді. Қолданушылардың тұрақтылығын көрсететін мобильді статистика дегеніміз осы міне. Әзірге осы, басқа да жаңалықтарды ертең назарларыңызға ұсынатын боламыз, ал жіберіп алған шығарылымдарды 24 кейзет арнасының сайтынан табасыз. Келесі көріскенше, күн жақсы!